Мен Сәрсенбаева Зәуреш Ибайдоллақызының қызы. 1961 жылы Қызылорда облысы Арал ауданында дүниеге келгенмін. Мен осы мектептің ашылу 2016 жылы мектеп ашылғаннан бері осы мектепте шаруашылық меңгерушісі болып жұмыс жасаймын. Біздің коллектив осы мектеп барлығы бізде бар. Мына індетке байланысты жұмыстарымыз әрине қиындады. Әр кабинеттің, әр кластың тазалығына жауап береміз. Оған керек құрал жабдықтарымыз жаңағы ковриктеріміз, антисептиктеріміз, маскалеріміз, су ішетін құралдарымыз барлығы бар мектепте. Ол барлық жабдықтарымызды біздің қамтамасыз етіп отырған осы мектептің 60-шы мектептің директоры Абзал Амантайұлы мен Серік Қуанышұлының арқасы деп ойлаймын. Бізде жоқ нәрсе жоқ, өйткені ұжым өте үлкен, барлық жағдай жасалған. Мектебімізде 2016 жылдан бастап қызмет етіп келе жатқан шаруашылық орынбасары, шаруашылық меңгерушісі Сәрсенбаева Зәуреш Ибайдоллақызы. Ол апай туралы үлкен әңгіме айтуға болады, үлкен еңбектерін айтуға болады. Зәуреш апайымыз өзінің жас мөлшеріне қарамастан еңбекке деген жігерлігі, жас баладай жүгіріп жүреді әрқашан. Қазіргі жастардың жұмысқа деген талпынысы, өз жұмысына деген ынтасына қарағанда апайымыздың өзінің мамандығын, өзіне берілген жауапкершілікті үнемі бес деген бағаға орындап жүреді.